Бір апта ішінде Павлодар облысында 142 қылмыс орын алды, оның 95-і ашылды. Бұл ретте антирейтинг көшбасшылар алаяқтық бойынша 44 және ұрлыққа қатысты 32 дерек тіркелді. Кеш жарық эфирде дабыл бағдарламасы, студияда Дархан Бекешев. Бүгін көретіндеріңіз. Алло, бұл сот орындаушылары. Алаяқтар ақша ұрлаудың жаңа тәсілін назарға алуда. Өзекті мәселе жайлы студияда сөйлесеміз. Өз әйеліне жақтасқан павлодарлықты 8,5 жылға абақтыға қамады. Ер адам жұбайына балаға сөздер айтқан, танысын өлтірген. Павлодарда студент тұрып тәртіпке салған колледж мұғалімі жұмысынан босатылды. Желіде тараған бейне көпшіліктің наразылығын туғызды. Алаяқтар халықты алдап, қаражаттарына қол жеткізудің жаңа амалдарын қолға алуда. Енді өздерін сот орындаушылары ретінде таныстыру жағдайлары белең алуда. Қылмыскерлердің құрбаны болмау үшін не істеу керек, олар қалай әрекет етеді? Бүгінгі хабар барысында осы жайлы сөйлесеміз. Студиямызға облыстық әділет департаменті сот актілерін орындау жөніндегі Павлодар қаласының аумақтық бөлімінің мемлекеттік сот орындаушысы Әйгерім Амирова келіп отыр. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Енді соңғы кезде осы сот орындаушыларымыз деп өздерін таныстырып, жұртты алдау жағдайлары жиілеп кетіпті. Халықты қалай алдайды алаяқтар осы ретте түсініктеме жасап жатсаңыз. Өзімізге де хабарласып жатады қазір ондай жағдайлар. Жалпы қалай мұқият болу керек? Шынында да кейінгі кезде бұл сұрақ жалпыға бәрімізге кездесіп жатыр. Әсіресе зейнеткерлерге, қарапайым халықтарға алаяқтар мобильдік телефон арқылы, болмаса WhatsApp желісі арқылы көптеген сұрақтармен хабарласады. Яғни бұл жерде халықтың алдау мақсаты алаяқтардың банктегі шоттарын аудару, болмаса пайдаланып алу мақсатында көзделініп хабарласады. Бұндай енді жағдайларға орынбау үшін, сондай алаяқтардың құрбаны болмас үшін белгілі бір енді кеңестеріңізді берсеңіздер. Жалпы енді алдында енді полиция ретінде таныстырған ретінде, банк қызметкерлер ретінде таныстырған кезде енді бірқатар тұрғындар сеніп жатты, өздерінің қаражаттарын беріп жатты. Жалпы сот орындаушылары, ол кісілер хабарласып, солай ақпаратты алуға құқықтары бар ма? Сол жөнінде түсініктеме беріп жіберсеңіз. Әрине бар. Бірақ та енді алаяқтың өзі атымен енді көрініп тұр ғой, түсініктеніп тұр, алаяқтарының өздерінің түрлі-түрлі жолдары бар. Яғни бұл жерде кей адам шатасып сеніп те қалуы мүмкін. Сондықтан біз енді міне қазір әртүрлі тәсілдер халыққа жеткізу мақсатында жасап жатырмыз. Оның бірі ең алдымен азаматтарға түсініксіз таныс емес номерлерден беймәлім адамдар хабарласса, адамдарға өзінің жеке шоттарын бермеуге сұраймыз. Кейін түсініксіз сұрақ туындаса, біздің жаңағы Павлодар облысының әділет департаментіне келіп, қосымша өзінің сұрақтарын қоюға болады. Бұл сол жерде толық мәліметті беріп, және қандай номерден ол кісілерге хабарласқан бәрін тексерісін жасап, түсіндіріп, айтып береміз. Енді полиция қызметкерлерінде таныстырған кезде олар енді осындай-осындай көлік жағдайы болды, не болмаса сіздің атыңызға үлкен несие алды, сіз төлемей жатсыз, бұзушылық жасадыңыз дегендей әлгі шабуылдап, сөйтіп алдап, ал сот орындаушылар ретінде болғанда не деп алдайды олар? Өздеріне жалпы. Сот жанығы алаяқтар сот орындаушымыз деп хабарласқан кезінде олар былай деп звондайды. Сіздің бір төленбей қалған несиеңіз бар екен. Өткен мезгілде, өткен жылдарда қалып қойыпты деп. Сол ол шатастырады. Адамды ойына шатастырады. Осындай күні сізге осында бір мүмкіндік беріліп жатыр, осы сумманы осында шотқа аударсаңыз бүгін деп мерзім қояды. Яғни қазіргі енді таңда азаматтар ешқандай енді бір берешекке берілмеуге өзіне енді талап қояды, былай қарасақ.
Осы сәтте сот орындаушылар былай деп айтады. Біз сіздерге бүгін төлемесеңіз банктік счеттарыңызға, не болмаса зейнетті қалатын счеттарыңызға болаттап тастаймын. Шектеу тыйым салынамыз деп қорқытады. Болмаса бүгін келіп үйіңізге мүлкіңізді тәркілейміз деп қорқытады. Қарамаймыз, балаларыңыз болсын, дәлелдеп берсеңіз де, дәлелдеп бермесеңіз де, біз мүлкіңізді алып қоямыз деп қорқытады. Осы уақытта адамдарда психологиялық тұрғыда қорқу пайда, қорқыныш сәті пайда болады. Ал былай айта кетерсек, бұл бүгінгі таңда енді ресми түрде адамда, азаматтарда борышкер болып өтсе, сот орындаушылар мемлекеттік, алаяқ емес, мемлекеттік сот орындаушылар болмаса жеке сот орындаушылар, олар тек қана атқарушылық іс жүргізу қозғалған барысында ғана хабарласады. Тек сол кезде. Сол кезде ғана хабарласады. Біз аспаннан құлап түсіп, сәлеметсіз бе деп айтпаймын. Жоқ, ондай жоқ әрине. Біз ресми түрде құжаттармен таныстырамыз. Хабарлама жібереміз. Хабарлама жіберген кезде, яғни анда мөрі бәрі көрсетілген, мекенжайымыз бәрі көрсетілген, телефонымыз бәрі көрсетілген. Сот орындаушыдан телефон хабарласпас бұрын, яғни міндетті түрде қағаз жүзінде қандай да бір құжатқа көз жеткізу керек. Таныстыру керек. Енді соған қарамастан жаңа айтып кеттіңіз, енді көбінесе зейнеткерлер құрбаны болып жатады. Бірқатар мысалдар да белгілі, осы қыркүйек айында орын алған, солар туралы айтып кетсеңіз, қандай зиян келтірілді, ақшалай және де кімдер соның құрбаны болды, қарияларымыз туралы. Мысалға келтірсеңіз, ертең мүмкін көріп атқан тұрғындар сондай қателікке. Мысалға келтірген кезде енді жақсы бір себебі бар. Қария адам, зейнеткерлік, зейнетте қалатын адам бізге келіп шағымданды. Яғни ода сұрақ туындады. Маған WhatsApp арқылы осындай хабарлама келді. Сот шешімі деп бас жағында жазылған, арғарай сот орындаушысының хабарламасы. Келістірілмейді, сәйкес келмейді ешбір құжаттарға, сот актілеріне ешқандай сәйкестігі жоқ. Осы жерде ол кісіде сәтті болып бізге келіп хабарласты. Хабарласқан кезде приемға келді өтінішімен. Көрсетті қағазын. Біз бірден түсіндік алаяқтар екенін. Жәрдемімізді көрсеттік, кеңесімізді бердік. Кейін ол кісіні біз департамент полициясына жібердік. Ол қаражаты алынып қалды ма сол кезде? Қаражаты алынған жоқ. Уақытында хабарласып? Уақытында хабарласып, уақытында бізге шағымданды. Алаяқтар субъектінде ол кезде анықтама банктік счеттарын сұрағысы келіп жатты. Сұрағысы келіп жатты. Счетыңыздың болмаса 4 номерін беріңіз, болмаса айтыңыз деп осындай сұрақтармен хабарласады. Ал жалпы сондай алаяқтарға құрбаны болып қалған жағдайлар болды ма мысалы үшін? Қаражаттан айырылып қалған мысалы үшін? Дәл осындай сұрақтармен бізге енді келген жоқ, бірақ та алданған сәттерінде келді. Яғни ақшасына аударған жоқ, енді уақытымен бізге шағымданған жерлері болды. Ал алданып, ақшамызды уже біз жіберіп қойдық деген сұрақтармен келген жоқ. Енді сіздер бұл бағытта полиция қызметкерлерімен тығыз жұмыс жасайсыздар. Және әрине, бұл қылмыскерлерді, алаяқтарды табу қиын болып отыр, иә? Әрине, әрине. Алаяқтармен енді өкінішке орай бүгін жұмыс жасау өте қиын болып тұр. Бірақ та енді сақ болу керек. Өзіңнің жеке номеріңді болмаса басқа да өзіне қажетті мәліметтерді беруге өте тиім салу керек. Жан жақты болу керек. Болмаса тағы да бір күмән туындыратын сұрақтар болса Павлодар облысының әділет департаментіне келіп хабарласуға болады. Соңғы сауал енді, осы алдын алу жұмыстарына қандай шаралар жасайсыздар, кездесулер жасайсыздар мүмкін, және де енді осы сот орындаушы мұны деп хабарласқан кезде қандай мүмкін тексеріс, бұның алаяқ екенін анықтайтын, түсінетін қандай нелерді, кеңестерді бере аласыздар? Жаңа айттыңыз, енді банк есепшоттарын сұраса бітті, ол сот орындаушыға еш қатысы жоқ дегендей. Бұл жерде алаяқтардың бір оларға бір кедергі жасайтын дүние. Мен өз мысалы өз басымнан өтті.
осында-осында банкте хабарласып тұрмыз, осында-осында жеке сот орындаушымыз деген кезде, енді ол күнделікті, енді қалай айтсам, күнделікті болмаса, енді осында кезде хабарласқан сәтте, қазір мен диктофонымды қосайын, сіздің сұрағыңызды мен диктофонға жазып алайын деген кезде, олар бірден тұтқаны қоя салады. Осы сәттерді олар қорқады. Екіншіден, осындай алаяқтарды, қарапайым халықтарды алдауға мүмкіндік бермес үшін мемлекеттік қызметкерлер тарапынан, сот орындаушылар тарапынан, полиция департаментінің қызметкерлер тарапынан көптеген кездесулер, дөңгелек үстелдер өткізіп жатыр, яғни халыққа жеткізіп жатырмыз. Инстаграм желісі арқылы осындай сұрақ бастарынан өтпес үшін осындай жұмыстар жасалып жатыр. Түсінікті. Енді соңында мүмкін телефон хабарламаларыңыз бар шығар, мүмкін қайда хабарласуға болады? Әділет департаменті деп айтып кеттіңіздер жалпы. Негізінен жүгінген дұрыс, е, сіздерге? Әрине жүгінген дұрыс. Әрдайым осындай сұрақ туындаған кезде Павлодар облысының әділет департаментінің 18-ші не шағымдануға болады, және 32-67-58 номеріне хабарласуға болады, және сенім телефоны 8-708-466-67-15 телефонына тура хабарласа алады. Жақсы, рахмет, Айгерім ханым, енді келіп уақытыңызды бөлген үшін сізге алғыс айтамыз. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз, алда бір апта ішіндегі жаңалықтарға шолу. Павлодарлық жүргізуші көлігінен 5 келіден астам кептірілген марихуана табылды. 47 жастағы жүргізуші автокөлігінің салонында тінту жүргізу барысында орындығының астында каннабис тобындағы есірткі салынған полиэтилен пакеті бар қорап тапқан. Алынған марихуананың жалпы салмағы шамамен 5.3 келі болды. Тұрғылықты жер бойынша үйдің жатын бөлмесінде металды фляга табылды. Оның ішінде өткізу үшін дайындалған құрамында каннабис тектес есірткі бар, жалпы салмағы 1.2 килограмм гашиш болатын 16 байлам табылды. Факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Сондай-ақ жедел уәкілдер есірткі жеткізуге және өткізуге қатысқан басқа да тұлғаларды анықтауды жүргізуде. Өз әйеліне жақтасқан павлодарлықты 8,5 жылға абақтыға қамады. Ер адам жұбайына балағат сөздер айтқан, танысын өлтірген. Сотталушы өзінің кінәсін толық мойындады. Екі ер адам арасындағы жанжал Железнодорожная 3/1 мекен жайындағы көп қабатты үй қасында орын алған. Олар екеу мас күйінде үйлеріне келе жатқан. Бірі екіншісін әйеліне тіл тигізген. Сонымен бірге ол пышақ алып шыққан. Әйелдің күйеуі ол пышақты жұлып алып қарсыласына 3 рет сұғып алған. Барлығы 5 минутта болыпты. Жапа шегуші көп қан жоғалтып сол жерде көз жұмады. Сот жазаны жеңілдететін мән-жайларды, кінәсін мойындауын, соттылығының болмауын, істеген ісіне өкінуін, денсаулық жағдайын және ауырлататын мән-жайлары қылмысты масан күйінде жасаған ескере отырып, қылмыстық кодексінің 99-ші бабының 1-ші бөлігімен көзделген қылмысты жасауда кінәлі деп танып, оған 8 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Аймақтың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында үкім шығарды. Жапа шегуші тараптың 1 миллион теңге азаматтық қуынымында қанағаттандырылды. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Екібастұзда мектепте бомба бар деп жалған ақпарат таратқан азамат іздестірілуде. Белгісіз адам Кеншілер шаһарындағы нөмірі 26-шы мектеп дәретханасында бомба қойылды деп директордың қалалық телефонына хабарлаған. Шұғыл қызметтер оқу орнының балалары мен қызметкерлерін толық эвакуациялады. Саперлер жарылғыш құрылғыны таппады. Бұл фактіге қатысы бар адамды анықтау бойынша іс-шаралар жүргізілуде. Айту керек, терроризм актісі туралы жалған хабарлау қылмыстық құқық бұзушылық 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына дейін апаруы әбден мүмкін. Павлодар облысында екі адам газға уланып қайтыс болды. Қайғылы жағдай Екібастұз ауылдық аймағында төрт үй ауылында тіркелді. Жеке үйде 1959 және 1986 жылы туған екі адамның мәйіті табылғандығы туралы төтенше жағдай мамандары мәлім етті. Алдын ала нұсқа бойынша өлімнің себебі көміртегі тотығы мен улану болды. Ер адамдар пешті жағып мұржаға түтін өтетін пеш қақпағын тексермеген болып шыққан. Нелегал жедел алдын алу іс-шарасы барысында Ақсуда еңбек қызметін заңсыз жүзеге асырған Түркия азаматтарын полицейлер анықтады.
салынып жатқан құрылыс объектісін тексеру кезінде Әуезов көшесінде шетелдік жұмыс күшісін тарту фактісі анықталды. Шетелдік 8 азамат осы нысанда құрылысшылар ретінде жұмыс істеген анықталды, бірақ оларда тиісті құжаттар болған жоқ. Қазақстан Республикасының халықтың көші-қоны саласындағы заңнамасын бұзған үшін шетелдік азаматтарға қатысты әкімшілік материалдар қозғалды және сотқа жіберілді. Бұдан басқа осы объектінің құрылысымен айналысатын ұйымға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл салынды. Судья болу оңай емес. Аймағымызда бұл мамандардың тапшылығы бар екен. Әсіресе, аудандарда кадрлар жеткіліксіз. Мәселен, оннан астам білікті заңгер қажет. Осы аптада жоғары сот кеңесінің мүшесі Павлодар облысына келді. Судья болу үшін бірнеше кезеңнен өту қажет. Ол Қазақстан Республикасының заңнамасын білу бойынша тест тапсыру, эссе жазу, психологтың белгілі бір талаптарына сай болу. Сонымен қатар жоғары сот кеңесі мүшелерімен әңгімелесу. Одан бөлек кейстік тапсырмаларды жаза білуі керек. Қазір ауданда судья болып отырған Сәкен Садуақас мұндай кездесулер кандидаттар үшін ауадай қажет дейді. Жеке қасиет енді берілген бір белгілі бір ситуациялар кезеңде өзі қалай судья, өзін қалай алып жүрет, сол кезде өзі қандай шешім қабылдай және сол шешімді халыққа түсіндіріп беру, сондай өзінің жеке, өзінің ішкі дүниетаныммен. Бүгін судья болуға үміткерлер жоғары сот кеңесінің мүшесі Марат Жұмағұловқа өз сұрақтарын қойды. Для того, чтобы стать судьей, конечно, судья болу үшін тек заңды білу жеткіліксіз. Бұл тірі материя. Әрбір судья ең алдымен лайық адам болуы тиіс. Қандай да бір дауда қиындыққа тап болған жағдайды түсіне білу керек. Аймағымызда барлығы 106 судья бар, 20 орын бос тұр. Аудандарға 11 адам қажет. Айта кету керек, еліміз бойынша әділдікті орнатуы тиіс кәсіби заңгерлер тапшылығы байқалуда. Павлодарда студент тұрып тәртіпке салған колледж мұғалімі жұмысынан босатылды. Монтаждау колледжінің арнай тәртіп пәні мұғалімінің видеосы желіде тарады. Бейнеде оның кәмелетке толмаған баланы тұрғызып қойып, құйрығынан қатты затпен бірнеше рет ұрғанын көруге болады. Оның үстіне аталған ұстаздың жасөспірім қыздарды қоймаға қамап алып, тәртіпке салған кезі де болыпты деп пікір жазды желі қолданушылары. Жергілікті білім басқармасының хабарлауынша бала ұрған мұғалім жауапқа тартылып, жазаланды. Мұғалімнің әрекеті педагогикалық әдеп кеңесінің отырысында қаралып, ол кінәлі деп танылып, содан бері жұмыстан қуылды. Колледж басшылығы студент пен оның ата-анасынан кешірім сұрады, білім басқармасы екі тарап оңтайлы келісімге келді деп сендірді. Павлодардағы көп қабатты үйлердің бірінің жанында өрт сөндіру көліктеріне кедергі жасайтын бетон блоктарды алып тастады. Мамандардың айтуынша мұндай жұмыс жиі жүргізіледі. Негізінен оны коммуналшылар жасауы тиіс, алайда құтқарушылар да тұрғындардың өтініші бойынша көшеге шығады. Қамзин көшесіндегі көп қабатты үй жанындағы бетондар жақында пайда болған. Кей тұрғындар ол аулаға көп көлік кірмес үшін қажеттесе, басқаларын өрт шыққан жағдайда құтқарушылар қалай жетеді деген сұрақ алаңдатады. Ал төтенше жағдайлар департаменті мамандарының өз талабы бар. Көп қабатты үйге барлық жағынан кіруге жағдай жасалуы тиіс. Сол себепті оларды алып тастады. Құрметті Павлодар қаласының тұрғындары мен қонақтары, өрт қағидаларына сәйкес заңсыз жолда бөгеттерді орнатуға болмайды. Осыған Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексіне сәйкес жауапкершілік көзделген. 5 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл көзделген. Құтқарушылардың айтуынша жыл басынан бері 5 көп қабатты үйдің аумағын осындай жасанды кедергілерден босатқан. Өткен жылы өтінім бұдан да көп болыпты. Сонымен қатар мұндай бетон блоктарды орнатқан 2 павлодарлыққа айыппұл салған. Тұрғындар кейде жолды жабу үшін асфальтқа металл құбырларды да қағып қояды екен. Біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Сенбі күндері кешкі 21:40 заң мен қылмыс аясындағы барлық тақырыптарға шолу жасап, білікті маманның кеңесін алыңыздар. Сіздерге қатысты құқық бұзушылық деректері орын алған жағдайда хабарласыңыздар. Редакция телефоны 55 76 40. Амандықта кездескенше.